Ыбырайымның пұттарды қиратуы. Бір күні пұттардың дәстүрлі мерекесі болды. Мерекеде жұрт шарапқа тойып алып, мас болып жатты. Ыбырайым осы сәтті пайдаланып, пұтхананың ішіне кірді. Қолына балтасын алды да, пұттың бәрін тас-талқан етіп қиратты. Тек бір пұтқа ғана тиіскен жоқ. Оның мойнына балтасын қадады да, пұтханадан алтын күмісті қабына толтырып алып, шығып кетті. Алтындарды шаһар сыртында тұратын кедей-кепшікке таратып берді. Жұрт ертесіне қираған пұттарды көріп, шошып кетті. Дереу патшаға хабарлады. Намрұт мастығынан айыға алмай ұйықтап жатқан болатын. Уәзірлері: «Патша ағзам, түнде біреу пұттарды қиратып кетті» дегенді естіп, Намрұт төсектен атып тұрды. «Кім қиратты?» деп сұрайды. «Азар деген ұстаның Ыбырайым деген баласы бар. Сол үнемі біздің пұттардың мазақ қылып жүретін, сол қиратқан сияқты. Пұтханадағы балта да соныкіне ұқсайды» деді. Намрұт ашуына мініп: «Ол сүмелекті жерден қазсаңдар да дереу тауып алдыма келіңдер» деп бұйырды. Жендеттер Ыбырайымды іздеді. Ол да шабарманды күткендей үйінің есігінің алдында отыр еді. Жендеттер оның желкесінен қысып ұстап, қолын қайырып, патша сарайына әкелді. Намрұт патша: «Әй, имансыз, біздің құдайларды қиратқан сен бе?» деп қаһарын төкті. «Жоқ» дейді Ыбырайым. «Өтірік айтпа, балта сенікі» дейді патша ақырып. «Мені тергеп қайтерсіз, патша ағзам?» «Солар айтсын, өздерін кім шапқанын». «Әй, құдайсыз неме, пұттардың сөйлегенін қашан көрдің?» дейді. «Ең болмаса сөйлеуді де білмейтін, ол не қылған құдай?» деді Ыбырайым нығыз пішінінде. Бұл ақиқат сөз еді. Ақиқат болғасында сарайдағы барша құл мен күңнің, нөкер мен уәзірдің санасын солқ еткізді. Бәрі де бір сәтке есеңгіреп қалды. Жалған имандары сөгіліп, ғайыптан бір жарықтың самалы есіп өткендей болды. Намрұт сөзден тосылып қалғанын түсінді. Уақыт оздырмай баланың аузын жабу керек болды. Әйтпесе жұрттың күмәні күшейгелі тұр. Дереу қулыққа көшіп: «Әсілінде ол құдайлардың құдайы менмін. Олар менің балаларым» дейді. «Балаларың болса, онда қалпына келтіріп, тірілтіп алуға құдіретің жетпей ме?» дейді Ыбырайым. Намрұт тілін тістеп отырып қалды. Ыбырайым сарайдан шығып жүре берді. Баланың батылдығы мен илахи жауаптың тегеурінді екпіні бәрін арқансыз матап тастағандай әсер қалдырды. Ешкім де оған кедергі бола алмады. Ыбырайым мен патшаның арасындағы сөз ел арасына желдей тарады. Күбір-күбір көбейді. Ыбырайымның ізіне ерген жігерлі жастар пұттарды көптің көзінше ашық түрде сынайтын болды. Намрұт елдің сенімін бекіту үшін құдаймын деп жариялады. Жұрттың бәрін өзіне сәжде жасауға бұйырды. Сәжде жасамағандарды күштеп қорқытты. Жалтақ мінез жағымпаздар тірі құдайға табынуды бастап кетіп, алды жарысқа ұласып үлгерген еді. Ақындары Намрұтқа арнап өлең арнады. Өнершілер оның бейнесін ағаштан қашап, тастан қашап, бояу мен суретін салып, базарда сатып жатты. Бірақ Ыбырайымның қайсарлығы мен сау ақылы ақжүрек пақырларға жігер сыйлайтын. Бұл кезде Ыбырайымға да Тәңірден уахи келіп, пайғамбар атанған еді. Бұдан соң оның иманы мызғымастай болып бекіді. Бір күні Намрұт Ыбырайымның басын иіп, тағзым еткізу үшін мынадай қулық ойлады. Сарайының есігін бұзып, адам белімен бірдей етіп жасады. Сосын халықты сарайына жинап, Ыбырайымды ілім сайысына шақырды. Ондағы ойы мынау еді: Ыбырайымның есіктен иіліп кіргенін жұртқа көрсетіп: «Міне, Ыбырайым да менің дәргейіме басын иіп,
тәу етіп келе жатыр деп мақтану болатын. Алайда Ыбырайым да қулығын асырды. Ол ергежейлі есіктен еңкейіп өтіп, екі қолын тізесіне қойды да, рукухта тұрып, «Субхана роббил ғазим» деп 3 рет айтты. Бұл ең ұлы тәрбиеші Раббымызға мадақ болсын деген еді. Сосын еңсесін тіктеп жатып, «Самиғаллаху лиман хамида» деп дауыстады. Мұнысы ұлық Алла өзіне мадақ айтқан құлдарын ести берсін деген еді. Намрұт мұны естігенде ашудан жарылып кете жаздады. Ал қарап тұрған жұрттың бір парасы Ыбырайымның айтқан тәкбірлерін сол заматта жаттап алып, қайталап үйрене бастады. Намрұт оған қадалып, «Менен басқа құдай жоқ, сен кімге мадақ айтып жатырсың?» деді бақырып. «Жүмләні жоқтан бар қылған, жұбына серік жар қылған, құдіретімен таң қылған, жалғыз ғана тәңірім. Жан-жануар мақұлық, жәрдемге оны шақырып, жалбарынар, аһ ұрып, орындау үшін әмірін» деді. «Сенің құдайың қандай?» деді Намрұт ала көзімен атып. «Менің құдайым мәңгі құдай, ол бар және бір. Мен де бар және бірмін, әрі мәңгімін. Сен бүгін барсың, ертең топырақсың. Кеше бала ең, бүгін шалсың, арғы күні шауқансың. Елуіңде еңсенген еңкейтер дауыл теңселген, алпысыңда арқандаулы аттайсың, жалыңды күтіп баптайсың. Жетпісіңде желкенің жығылар, жалаңаш тәніңде дерт сұғынар. 80-іңде селкілдеп тозасың, сыр сымбатың құрып азасың. 90-ыңда ұқсайсың тобыққа, кейпің бейне мүжілген бір омыртқа. 100 жасқа ешкім жетпеген, көрдің бе тәуіп емдеген. Құдай болсаң осы қарттықты тоқтат, кеселдей тәнді меңдеген» деді. Намрұт сасып қалды. Қайнала жұтынып, «Сенің құдайың қартаймай ма?» деді қалшылдап. «Ол әуелден бар және бір. Бірақ сенің келте ақылың ойлағандай бар емес, қандай да бір бардан да барырақ. Бірақ сенің тар түйсігіңе сиятын бір емес, қандай да бір бірден де бірірек. Барлығы мен бірлігіне ой жетпейді, ұлылығы мен кәмілдігіне бой жетпейді. Сенің келте ақылыңда тұрған құдайдың шеті мен шегі бар. Сенің тар түйсігіңде тұрған құдайдың есебі мен мөлшері бар. Алла бұлардың бәрінен пәк. Ондай пәктікті сенің былғанған лас көңілің көзіне елестете де алмайды. Бұл сол мақтап, пәктеп тұрған құдайың қай жерде? Оның ортасы барлық жерде, шеті ешбір жерде. Сенің құдайыңның мекені сиқыршының жаңылтпашы сияқты екен. Бар құдайым мен сияқты көрініп тұрады. Менің құдайым әлемнің әуелі, ақыры, іші, тысы, бәрі бір өзі. Оның сипаты зат емес, затынан басқа да емес. Хақ құдайға мақтаншақ жараспайды. Менің құдайым зәредей құмнан бастап, ғаламдағы сансыз жұлдызды шырайналдырып басқарып тұр. Тіршілікте оның қалауынсыз қурайда сынбайды. Сөйте тұрған мекенін көрсетпейді. Ұлық болсаң кішік бол дегенді міне осы құдайымнан үйрендім дейді. Онда мен шеті жоқ, ортасы барлық жерде тұрған құдайыңмен соғысамын деді де уәзірлерін шақырды Намрұт патша. Оған 40 күн мұрсат беремін. Бүкіл ұста шеберлерді жинаңдар. Маған алып садақ жасасын. Оның ұзындығы 40 кез болсын. Адырнасы құнан өгіздің қайсынан өрілсін. Жебенің ұшы Ыспаханның асыл құрыш болаттан құйылсын. Өткірлігі 40 тауды кесіп өтетіндей мұқалмайтын болсын. Қауырсыны Үндістандағы тауыс құсының құйрығынан жасалсын. Жебе ұшында қара бұлтты қақ жарып, айды асып, күнді көктеп өтсін деп әмір берді. 40 күн толғанда алып садақ дайын болды.
Намрұд иелігіндегі бүкіл елді жинады. Ыбырайымды да сүйреп әкеліп алдыңғы сапқа қойды. Сосын айғайлап: «Уа халқым, мынау Ыбырайым деген жалғаншы елді адастырып болды. Өздерің жақсы білесіңдер. Бір қазанға 2 қошқардың, бір отауға 2 қатынның басы сыймайды. Сол мына әлемде 2 құдай басқарса, дүние ойран болады. Күн сөніп, ай жарылады. Сондықтан мына жалғаншының қорқақ құдайын көз алдарыңда атып құлатамын. Оның қорқақтығын содан біл, барлық жерде ортасы бар да, еш жерде шеті жоқ екен. Шынымен бар құдай болса, менімен тұрысатын жерін айтуы керек еді. Мендей хақ құдайға ондай қорқақ құдайды көз алдарыңда жоқ қылу патшалық борышым болады, деді Намрұд. Надан халық қалпақтарын аспанға атып: «Намрұд жасасын! Намрұд хақ құдай! Жалғаншылар жойылсын! Жалған құдайдың көзін жой!» деп шуылдасты. Намрұд қолын көтеріп шулаған жұртты тоқтатты да: «Мына жалғаншының қорқақ құдайы бұлттың артында тығылып жатыр. Ел ішінде бүлік, патшалық ішінде бұлғақ туғызған опасыз құдайдың жазасы өлім», деді. Жұрт шулап: «Өлім, өлім, оны тезірек ат!» десті. Намрұд садақты атуға әмір берді. Садақтың бір басын 3000 құл, екінші басын және 3000 құл көтеріп әкеліп ортаға қойды. Бағытын көк жүзіне тіктеді. 2000 құл алып жебені әрең көтеріп әкеліп адырнаға салды. 100 өгіз адырнаға арқан байлап тартып сүйрей жөнелді. Адырна әбден керіліп, нақышына келгенде арқанды үзіп жіберді. Жебе ұшы бұлтты тіліп өтті. Алып адырна ала өгіздей мөңіреп қала берді. Жұрт демін ішіне тартып, бір құдіретті көргісі келгендей аспанға қарап қатты да қалды. Намрұд атарын атып алып, іштей қылпылдай бастады. Амалы зая кетіп, патшалық құдіреті жермен жексен болғалы тұр. Ішінен: «Уа Ыбырайымның құдайы, сен расында барсың, мен де сенемін. Бірақ осынша жұртты жинап, өзімді құдай етіп жариялап қойдым. Сөзімді қайтып алуға патшалық мәртебем жібермейді. Осы дүниеде тілегімді бер, ана дүниеде не істесең де өзің біл», деп сыйынды. Әділ құдай оның еткен еңбегін зая кетіргісі келмеді. Айлап жасаған жебесі мен садағының ақысын өтемекші болды. Жебірейіл періштеге: «Оның оғына балықты тос, жебесі зая кетпесін», деді. Жебірейіл періште дариядан дәу бір балықты дереу суырып алды да жебеге тоса қойды. Өткір жебе балықтың мойнын тесіп өтті. Бұрын балықта желбезек деген болмайтын. Мойнын жыртып өткен жебенің орны желбезек болып қалды. Одан қан ағып жерге тамшылады. Намрұд қанды көріп, өз көзіне өзі сенбеді. Қуанғаннан жүрегі жарылып кете жаздады. Жұрт та көктен тамшылаған қарынды көріп, қайран қалды. Бәрі Намрұдтың құдай екеніне имандай сеніп жатты. Желбезегі жыртылған балық құдайға арыз қылып: «Уа Тәңірім, неге мені оққа тостың?» деді. Жаббар хақ: «Балық, қайғырма, ақыңды жемеймін. Сені адам үшін адал ас еттім. Бойыңдағы арам қаныңды ағызып жібердім. Енді сені кім ауласа да бауыздамай жей беретін болады», деді. Балық адал асқа айналғанына шүкіршілік етіп, жаратқанға тәкбір айтты. Балық осыдан бастап адал асқа айналыпты. Оның желбезегі жебенің орны екен. Қаны сол кезде аққасын, оны сойғанда қан шықпайтын болыпты. Қаны тамшылап аққан соң артынша балық та жерге топ етіп құлап түсті. Намрұд жұртқа жар салып: «Уа жарандар, жарандар, ақиқатқа қараңдар.
Ыбырайымның құдайын өлтірдім. Оның құдай деп сыйынып жүргені кәдімгі балық екен. Оны жеп қойсаңдар да болады дейді. Онсыз да аш құрсақ жүрген ашқарақ халық жапа тармағай алдыға ұмтылды. Бірін бірі басып, тапап итеріп, ұрып жығып, таласа тармаса балықты боршалап бөліп алды. Намрұт Ыбырайымға қарап, «Ей жалғаншы, енді маған хақ құдай деп мойын сұғынатын шығарсың», деді мақсаттанып. Бұл балықтың да өзіндік хикметі бар. Айлап ет жемеген аш халықтың тегін тамаққа қарық болды. Бұл да Тәңірімнің саған көрсеткен мейірім шапағаты. Садақ жасаған құлдарыңның еңбегінің өтеуі. Менің әділ құдайыма осындай әділдік жарасады, деді де гүрілдеген зор дауыспен зікір айта бастады. Жер теңселіп, таулар қозғалып кеткендей болды. Намрұтқа табынып тұрған бұқараның тең жартысы оның зікіріне еріксіз қосыла бастады. Ыза буған Намрұт, «Мына жалғаншыны ұстаңдар, тірідей отқа өртеміз», деді ақырып. «Сенің абыройыңды сақтап қалған әділ құдайыма не үшін шүкірсіздік көрсетпедің?» деді пайғамбар. «Ол емес, мен әділ құдаймын. Саған өлім жазасын кескен мен емес, бұқара халық. Халық айтса, қалт айтпайды. Көп қайда, құдай сонда. Мен әділ құдай ретінде халыққа қосыламын. Сондықтан сенің жазаң өлім», деді. Деді де нөкерлеріне қарап басын изеп ымдады. Қожайынның қас-қабағын бағып тұрған жендеттер Ыбырайымға тап берді. Жерге етпетінен жатқызып, қол аяғын арқандап, байлап тастады. Намрұт жұртқа қарап, «Мына жалғаншы, өзімнің тозағыма тастайын бұны. Енді 60 кез, тереңдігі 60 кез шұңқыр қазыңдар. Бабылдағы ағаш біткенді отаңдар. Орман атаулы отын болсын, шұңқырдың ішін сонымен толтырыңдар. Мен бұл жалғаншыға жаһаннамның қандай болатынын көрсетейін», дейді. Бүкіл халық жабылып жусаннан биік тұрған бұтаның бәрін отап, шұңқырға үйе берді. Қу ағашты да, су бұтағы да түгел апанға тасталды. Намрұттың отын жинауы. Намрұттың сарайында жауыздығымен аты шыққан албасты бар еді. Ол сайқал қатын Намрұттың дұшпандарын түрлі дуамен, сиқырмен арбап, ақыл есінен айырып, жындығып жіберетін. Оның дуасына шатылған жаулары бір-бірінің қатынын тартып алып, қым-қиғыш қырғын мен сүргіннен көз аша алмай қалатын. Соның арқасында Намрұт өзінен мықты зор шықпай, алаңсыз елді билеп отырған еді. Албасты қатын талай рет тырнақ пен шашқа дуа жасап, Ыбырайымның ауласына да көміп көрді. Бірақ пайғамбар дәретсіз жер баспайтын, ғұсылсыз жүрмейтін, қолы жұмыста болғанда, тілі де зікірде, ділі Алланың дидарында еді. Дұғасын оқымай ұйқыға кетпейтін. Осындай рухани сауаты албастының сиқырлы дуасын дарытпады. Ол содан бері пайғамбарға кектеніп қатты долданып жүрген еді. Таяғына сүйеніп ол да жетті сол күні. Келе сала Намрұтқа бейдеп кеңес берді. «Уа патша ағзам, мына біздің Бабылдағы ағаштың қызуы жоқ. Олар өзен судың бойында өскен. Мына Ыбырайым деген сиқыршы оларды өшіріп тастауы мүмкін. Жанса да күйдірмейді. Оттың қызуы құмға піскен, сусыз жерде өскен қатты ағаш қана бере алады. Ақыры өртеген соң сондай отынға салып өртеу керек. Бұл сымырайды», деді. «Ол қандай ағаш?» деп сұрады Намрұт. «Сексеуіл деген ағаш бар. Қызуы 40 күнге дейін басылмайды. Шоғы күлдің астында қызарып жата береді. Нағыз жаһаннамның отыны сол. Ондай ағаш қайда бар?» дейді патша. «Бұл ағаш Тұранның даласында ғана өседі. Ол жақта түркі тайпасы өмір сүреді. Оларға хабар жіберейік,
бізге 30 мың арба сексеуіл жеткізіп берсін. Бірақ бір қиындық бар, деді күмілжіп. Ол қандай қиындық? Деді Намрұд ежірейіп. Түркі тайпасы көшпенді халық, еркіндік пен әділдікті сүйеді. Сенің сөзіңді елемеуі де мүмкін. Оларды сатып алу да қиын, байлықтан гөрі батырлық пен қайсарлықты жоғары бағалайды дейді. Мен сияқты құдайға қарсы келетін кім еді олар? Қаласам Тұранның даласын тегістеп, топырағын теріс айналдырамын. Дереу елшіні сайлаңдар, хат жазып, мөр басып, менің әмірімді жеткізіңдер. Жан керек болса, сексеуілді түйемен емес, жаяу арқалап әкеп береді. Өзінен зор шықса, екі көзі сонда шығады, деді асып-тасып. Уәзірлері хат жазуға кірісті. Намрұдтың атақ даңқын сипаттауға 40 беттік қағаз аздық қылды. Бүкіл атағын әрең дегенде түгендеп, тізіп бітіп, бұйымтайын бір ауыз сөзбен түйіндей салды. Бірнеше елшіні жүйрік аттарға мінгізіп, Тұран жұртына жолдады. Шабарман күні түні тоқтамай шауып, Сайрамға жетті. Бабылдың патшасынан қаһарлы қат келіпті дегенді естіп, түркі тайпасының абыздары Сайрамға қарай түгел ағылды. Намрұдтың хатын оқып, халық не істерін білмей састы. Себебі Намрұдтың зұлымдығы мен залымдығы жайлы дақпырт бұл жаққа да жеткен еді. Оның қара құрттай қаптаған қалың әскері туралы алып қашқа әңгімені керуен жүргізген саудагерлер жиі айтып келетін. Шешесі қалжаға қоянның етін жеген, су жүректері сыр алдырмағансып, не көп құдайдың қурайы көп, қурайға бола көршісімен қырқысты деген сөз жаман. Қайдағы бір бұтаға бола қан қасап соғысып, қан төкпейік. Екі ел жауласып мыңдап, халық қырылғанша Ыбырайымды отқа жаға салсын. Азар болса халықтың жолында шахид болар дейді. Бәрі ойланып отырып қалды. Кенет Алтайдан келген ақсақал көз сал. Бәрібір өзекті жанға бір өлім бар жерде ер жігітке қорлық жоқ. Намрұд әрі кетсе елді жермен жексен қылар. Орнында бар оңалар деген, құдайдың досын өртеуге отын берді деген сөз сүйекке таңба түсіреді. Кейінгі ұрпақ біздің кесірімізден қарабет атанар. Құрсын, онан да еш нәрсе бермейміз. Бізден әнбие шықпаса да әулие шыққан. Нәбилер шықпаса да текті сәбилер шыққан деп тоқтатқан еді. Оны Маңғыстау үстіртінен келген абыз іле жөнелді. Түркіден пайғамбар шықпаса да әділетті ту еткен, ізгілікті жол еткен қағандар шыққан. Тәңірім бізді әлсіздерге қорған болсын деп жаратты. Нәсілін көбейтіп, Түркістан мен Тұранның қасиетті топырағына таратты деп тақпақтап барып тоқтады. Сарыарқадан келген бір би де іркілместен түркінің еншісінде әділдік пен теңдіктің тізгінін беріп, күллі әлемге шамшырақ еткен. Батырлар мен баһадүрлер адамзаттың игілігі үшін күресіп, залым мен қорқаумен тіресіп, сайын далада атын қамшылап өткен деді. Тобылғы сапты қамшысын екі бүктеп. Түркістаннан келген өкілдер де үнсіз қала алмады. Бөрлі менің байрағымды көргенде қозады қайдағым. Көкке шаншып көтерсе арта берсін айбарым, ел шетіне жау келсе 5 қаруды сайладым. Қарсы келген дұшпанды азу тіспен шайнадым. Әділетсіз іс көрсем буырқанып қайнадым. Қара қылды қақ жарып, хақ жолынан таймадым. Түйсігі тар тәуірдің басын кесіп алайын, қанжығама байладым деп, қанжарын айылып қайрай бастады. Бұл енді майданға дайынбыз деген белгі еді. Киелі Қаратаудан келген бектер де қарап қалмады. Бейбіт күнде найзама үкі тағамын, қан майданға шығарда, өткірлеп егеп аламын. Намрұдтың нәйістілігін орындайтын ез емеспіз. Бәсіміз қамқа мен торғыннан артық,
қолда тозар бөз емеспіз. Патшаңа жеткізе бар, нәлетін ниетінен қайтсын, болмаса тұрысатын жерін айтсын. Сендерге сексеуіл түгіл бір жанқа да бермейміз деп сөзін түйінін байлады. Түркінің ынтымағы мен қайсарлығын көргенде шабармандардың жүрегінен үрей жайлады. Дереу аттың басын бауылға керіп ұрды. Сарайға келді де естігенін бүкпесіз жайып салды. Бұл хабарды естіген Намрұд ызадан қалшылдап кетті. Жағымсыз хабар жеткізген шабарманның көмейіне қорғасын балқытып құйды. Оны көріп бәрінің зәресі ұшты. Аузының түкірігі шашырап, Ыбырайымды өлтірген соң ісім тұраңмен болсын, қалаңның күлін көкке ұшырамын. Керегесін талқандап, уықтарын сындырып, шаңырағын ортасына түсіріп, қазандарын төңкеріп кетемін. Күнекейдей көрікті мен тінекейдей тектілерін қатын етемін. Ат артына өңгеремін. Ұлдарының құлағын кесіп, құл қылам, қыздарының табанын тіліп, күң қылам. Малдарын айдап пұл қылам, жарық күнін өшіріп түн қылам. Жібек маталарын жыртып, айырып жүн қыламын. Шал кемпірінің олжа көрмей терісін тірідей сыпырам. Есін білген еркек атаулының басын кесіп, қанын ішем. Егер осы сөзімді орындамасам, Намрұд деген атым өшсін. Дәулет пен бақытым тайып, басымнан көшсін деп ант су ішті. Уәзірлері патшаның айбатынан қорқып, бір сұмдықтың боларын іштей сезді. Бұл кезде патшаның нөкерлері күні түні тынбай ағаш боталап 30 арба отын жинады. Арбаға жегейін деп алдымен есекті әкеліп еді, ол ақырып мөңкіп тоңқып жанына адам жолатпады. Таяқпен сабап қанын ағызса да мойнына қамыт ілгізбеді. Жұрт оны сабап өлімшетті де жылқына әкелді. Алдынан келгенді тістеді, артынан келгенді тепті. Жылқы да көнбеді. Қамшымен сабағанын ышқына кісінеп беріспеді. Аттың кісінеген даусын естіп, Бабылдағы бүкіл айғыр кісінеп үн қосты. Тіпті сарбаздардың мініп жүрген аттары да тулап, ауыздығымен алыса кетті. Патшаның сарайындағы аттар қораны темірдей тұяғымен тепкілегенде күзетшілердің зәресі ұшты. Не болғанын жұрт түсінбеді. Қорыққаннан жылқыны жібере салды. Оның орнына өгізді әкелді. Әшейінде момақан болып соқа жыртып жүрген өгіздің екі көзі жын ұрғандай аларып шыға келді. Ышқына мөңіреп көзіне көрінгенді сүзе бастады. Қызыл көзденіп қамыттың мойнына кимей қойды. Мойнын имей қойды. Жұрт түсінбеді. Өгізді жіберіп түйені әкелді. Түйе жарықтық көрсетіп шөкті де тұрмай жатып алды. Жанына жолаған адамға тісін ақситып, көбігін шашты. Қанша сабаса да орнынан тұрғыза алмады. Мұрны дал-дұл боп қанап, мұрындығы үзіліп кетті. Қарауылдар одан да күдер үзді. Кезек қашырға келді. Ол сұмырай шыбық тимей жатып, бос тұрған арбаны қуана-қуана тарта жөнелді. Ыбырайым қашырға нала болып, тұқымың көктей солғыр деп қарғап жіберді. Пайғамбардың қарғысы зая кетпеді. Жау жағына өткені үшін Тәңірісі қашырды, ұрпақсыз қалдырды. Осыдан бастап қашырды ұрпақ болмапты. Ол ат пен есектің ортасынан жаралады екен. Отын тиелген соң қашыр мықшыңдап қанша тартса да арбасы қозғалмай тұрып алды. Құл мен малайлар жабылып арбаны артынан итере бастады. Арбаның жанына жезөкше әйелдерді әкеліңдер деді. Жендеттер шаһарға шауып отырып сүт пісірім уақытта бірнеше әйелді тауып әкелді. Жендет мыстан оларды тырдай жалаңаш шешіндіп, арбаның жанына келтіріп еді, арба қозғалып қашыр отынды сүйрей жөнелді. Құлдар да нояндар да мұның сырын түсінбеді. Мыстан бүкіл қулық сұмдықты білетін еді. Ол арбаның үстіне періштелер мініп алып, оны қозғалтпай тұрғанын сезіп қойды. Сосын арсыз әйелдерді тыр жалаңаш әкеліп
періштелерді қашырды.